Сәлеметсіздер ме? 5-ші сабақ. Су денсаулыққа пайдалы. Вода полезна для здоровья. Сабақтың мақсаты: судың адам өміріндегі маңызды рөлін әңгімелеу, жаңа сөздермен жұмыс жасау, тірек сөздерді пайдалану, сөйлем құру. Оқы, қайтала. Читай, повторяй. Суды қайнатып іш. Жағажай, сусын. Суды қайнатып іш дегеніміз пей кипяченую воду. Жағажай – это побережье или же пляж. Сусын – напиток. Жаңа сөздер. Әрине, конечно. Сусын – напиток. Қайнат – кипяти. Емдеу – лечить. Жазылу – вылечиться. Мәтінді рөлге бөліп оқыңдар. Прочитайте текст по ролям. Әлібек жазда жағажайға барды. Әлібек летом пошел на пляж. Күн ыстық, день жаркий. Ол шөлдеп суық сусын ішті. Он хотел пить и выпил холодный напиток. Оның тамағы ауырып дәрігерге барды. У него заболело горло, и он пошел к врачу. Дәрігер, врач. Суық сусын іштің бе? Деп сұрады. Ты пил холодный напиток? Спросил он. Әлібек. Иә, суық сусын іштім, деп жауап берді. Да, пил холодный напиток, ответил Әлібек. Дәрігер. Әрине ауырасың. Конечно, заболеешь. Суық сусын ішпе, не пей холодный напиток. Суды қайнатып іш. Пей кипяченую воду. Су пайдалы, деді. Вода полезная, сказал он. Дәрігер Әлібекті емдеді. Врач вылечил Әлібека. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап бер. Әлібек қайда барды? Әлібек жағажайға барды. Ол жағажайда не ішті? Ол жағажайда суық сусын ішті. Дәрігер қандай кеңес берді? Дәрігер. Суық сусын ішпе, суды қайнатып іш деп кеңес берді. Есте сақта, запомни. Салқын сусын ішпе. Не пей холодный напиток. Суды қайнатып іш. Пей кипяченую воду.